Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, қадірменді көрермен, Қазақстан ұлттық арнасында көкпардан ересектер арасындағы ел чемпионаты Ақмола облысы. Қадірменді көрермен, бүгін сіздер Қостанай көкпар командасымен Қызылорда құрамасының арасындағы бәсекені тамашалайтын боласыздар. Бұл кездесу осы сайыстың 15-ші кездесу екендігін естеріңізге сала кетеміз. Қызылорда көкпар командасы мына топты өнер көрсетеді. Қанат Абылбеков, Асқат Мырзакелдиев, Олжас Оспанов, Бекболат Ажанболатұлы, Нұрлан Жүсіпов, Досбол Халилаев, Ерман Сәулебеков, Ерболат Шаханбаев, Нұржан Қамарбеков, Хамид Тобағабылов. Команда жетекшісі Ғабит Мақатаев, команда жаттықтырушысы Сламхан Боранбаев. Ал Қостанай көкпар командасының құрамы мынадай. Ақберді Бекболатов, Дастан Қалыбеков, Қаблан Дайыров, Мұратхан Темірханұлы, Рүстем Жүнікеев, Досымжан Мұстафин, Әрескелді Байтасов, Самат Оразбақов, Алдияр Байтасов, Бақтаулет Асанов. Команданы жетекшісі Әрескелді Байтасов, команда жаттықтырушысы Ақберді Бекболатов. Ал бүгінгі ойынның төрешісі Бақтияр Әзіқанов, қапталдағы төрешілер Асылхан Амангелдинов, Мақсат Азбаев, Асылбек Тілебалдиев. Қызылорда көкпар командасы мен Қостанай құрамасы терезестен бір-бірін дайындығын жақсы білетін командалардың бірі екендігін айта кеткеніміз жөн. Мына қазандық көкпарға осы Қызылорда құрамасы 3 жылдан бері жақсы дайындық жұмыстарын жүргізіп келеді. Негізінен бұл топта өнер көрсететін шабандоздардың барлығы Жаңақорған ауданы тумасы екендігін айта кеткеніміз жөн. Қазіргі уақытта осы ауданда жаппай көкпар мен командалық көкпар бір жолға ойлып келе жатыр. Бұл өте қуанарлық жайт. Болашақта осы командалық көкпардың деңгейі біршама жақсара түсет деген сенім зор. Ал Қостанай көкпар командасы бұл команданың құрамында Рыскелді Байтасып елімізге танымал шабандоздардың бірі, осы команданың жасақталуына өзіндік бір үлесін қосып жүрген азаматтардың бірі екендігін айта кеткеніміз дұрыс болады. Қазір Серке Кішсенберге тасталынды, шабандоздарға берілген уақыт 1 минут. Осы уақыт аралығында Серкені жерден көтере салысымен қарсылық таныта білуі тиіс. Қай команда қазір бұл жерде мықтылық танытар екен? Өздеріңіз байқап отырғандай, қостанайлық жігіттер әдегеннен шабуылды күшейтті. Бұл жерде мынау қазір жирен қасқасымен атойлатқан Рыскелді Байтасовтың шабуылын көріп отырмыз. Негізінде осы кішшемберде жатқан Серкеге ұмтылу үшін шабандоздығы бірінші керекте білектің күші керек. Жекпе-жек сайысы ортада. Асқат Мырзакелдиев пен Қаблан Дайыров. Асқаттың тұлпарын дайындығы жаман емес екендігін анық байқауға болады. Мінекей қазір бір дегеннен торы тұлпары егесін жерден Серкені көтеріп алуына зор мүмкіндік жасады. Жаман емес, қазір алдыға қарай жеке дара суырылып шыққан сәтінде көріп отырмыз. Енді тұлпарын еркіне жіберіп, қазір командалық әріптестері көмекке келіп, Асқатқа алдыға шығуына емін-еркін шығып кетуіне мүмкіндік жасайтын болса, алғашқы салынында болып қалуы әбден мүмкін. Бірақ Қостанай көкпар командасы да қорғанысты күшейткендігін көріп отырмыз. Қазір тұлпарын алдын қақпайлап, алдыға шығуына мүмкіндік бермей, керек десеңіз ойын алаңын сыртына шығарып жіберді. Ортада қайта қазір жекпе-жек сайыс ұйымдастырылатын жерде қазір Қостанай көкпар командасының шабандозы Ақберді Бекболатовтың аты сүрініп қаражал аттарыма құлап түскен екен. Бірақ қазақта айтады, ат жалын тосады дейді. Қазір ортада қайта жекпе-жек сайысы Асқат Мырзакелдиев пен Қаблан Дайыров. Асқат алғашқы жекпе-жек сайысында мықтылық танытқан болатын. Торы тұлпары қаражал деп өзінше бір әспеттеп қояды екен. Тамаша сондай әрі денелі келген арғымақ асықпастан саспай міне тура көлденеңнен тұрып алған қарсылас команданың қостанайлық Қаблан Дайыровтың торы тұлпары қай жағынан келіп соққы берсе де ешбір қиналсыз қиналмай иесінің шабуылға шығуына мүмкіндік жасады. Мінекей тамаша, тұлпар да
егесінің тақымын сезіп алдыға атырылып шабуына зор мүмкіндік жасап жатыр. Бұл да мықтылық. Қазір мінекі көріп отырмыз, Асқат Мырзагелдиев тамаша. Ай әттеген ай, мына жерде Асқаттың зор мүмкіндігі болды. Қазандыққа жақындай келіп Серген лақтырған еді, бірақ тұлпарының сәл бір дайындығы осы қазандықтан бір үріккендей сынай танытты. Ешбір қиындықсыз қазандықтың жанына жақындауына мүмкіндігі болды. Қараңыздар мінекей, осы жерде аты шаппай жай қазандыққа тұра қалғанында Асқаттың да бір сәл бір қателігі болған екен. Тұлпарын тоқтатып барып Серкені қазандыққа лақтырған күннің өзінде алғашқы ұпайды иеленетін мүмкіндігі болған екен. Қазір ортада қайта жекпе-жек сайысы. Қазір көріп отырғандай Хамит Тобағабылов шықты. Қызылорда Көкпар командасы үшінші жекпе-жек сайысында шабандозды алмастырды. Ал Қостанай Көкпар командасы қайта Қаблан Дайыровты ортаға шығарып отыр. Бұл жолы жекпе-жек сайысы қалай болар екен? Серге әлде болса кішкен берде жатыр. Естеріңізге сала кетеміз, Көкпар ойын ережесіне сәйкес 2 минуттың ішінде жекпе-жек сайысында шабандоздар мықтылық таныта білуі тиіс. Тамаша, мінекей көріп отырсыздар, қазір Қызылорда Көкпар командасының шабандозы Хамит бірінші болып топай көгімен Серкені көтерген болатын. Жоқ, бұл жерде Серкені толығымен тақымына баса алмай қалған екен. Қандай мүмкіндік пайда болды? Шіркін, осы сәтте Бақтыбай Шырынқұлов болмаса Ақылбай Манкеев, мынау жамбылдық Жұлдызхан Тайырбеков, Манарбек Дүйсенбиев сияқты қолы қарулы жігіттер болғанда бірден Серкені көтеріп алар ма еді. Мінекей қайта Хамиттің шабуылын көріп отырмыз. Қызылорда Көкпар командасының шабандоздарына не болған қайда? Осы екінші мәрте шабуылға шыға салысымен қазандыққа тастамай жатып аттарынан ауып түсіп құлап жатыр. Қазір Рыскелді Байтасовты көріп отырмыз. Рыскелді Байтасов өзін тұлпарын ақбоз атын ерекшелеп немістің көлігі Мерседеспен теңестіреді екен. Мерседес екен Рыскелді Байтасовтың астындағы ақбоз ат. Рыскелді Байтасов Қостанай Көкпар командасында өнер көрсетсе де, негізі туған жері оңтүстік Қазақстан облысы Отырар ауданы Көксарай ауылында дүниеге келген. 1976 жылы осы ауылда дүниеге келген. Мінекей тамаша, ақбоз атпен ат ойлатқан Рыскелді Байтасов алғашқы ұпайға қол жеткізді. Рыскелді Байтасов 1976 жылы туған, тұлпары Мерседес, Отырар ауданы Көксарай ауылының тумасы. Тұлпары қазір 6 жасқа келген. Қараңыздар, қазір шабуылшы қызметіне өте бір лайықты арғымақ екендігін анық байқатты. Қазандыққа жақындай салысымен лік тоқтай қалып егесінің айтқан көрсеткен тізгін тартқанына бұрылып сонда бір ақылды жануар екендігін байқатты. Тамаша, қазір Серке күш шеңберде жатыр. Шабандоздар 1 минуттың ішінде Серкені жерден көтеріп алып кетуі тиіс. Егер де ондай әрекет болмаған жағдайда қазір қайта ортаға Серке тасталынатын болады. Қазір қайта Серкені тақымына басып алып шабуылға шығып келе жатқан Қызылорда Көкпар командасының шабандоздарын көріп отырмыз. Асқат Мырзагелдиев бұл жолда. Жарайсын Асқат. Асқат өзі мықтылығын танып жатыр. Бәрекелді. Тамаша. Мына жерде нағыз тартысын қыса түскен сәтінде ортаны жарып өтіп шыққан Асқаттың командалық әріптесін көріп отырмыз. Ерман Сәулебеков 1988 жылы туған, Қызылорда облысы Жаңақорған ауданы
тұлпары қарагер арғымақ деп өзінше әспеттейді. Ойынның 9-шы минутында салымды болды. Асқат Мырза келді, үлкен көмегін тигізген шабандоз екен. Тамаша, қазір мінекей қайта Қызылорда Көкпар командасының шабандоздарын шабуылға шыққан сәтін көріп отырмыз. Серке қазір кіші шеңберде жатыр. Шабандоздар бір минуттың ішінде көтеріп алып кетуі тиіс. Бұл жолы кімнің бағы жанар екен? Тағы да Қызылорда Көкпар командасының шабандоздары бірінші болып Серкені көтерген болатын. Бірақ шабандозын тақымынан түсіп қалыпты. Қазір ортада қайта жекпе-жек сайысы. Ортада жекпе-жек сайысы. Асқат пен Қаблан Дайырдың арасындағы сайыс. Асқат бұл жерде мықтылық танытты. Торы тұлпарымен қазір мінекей бір дегеннен, ә дегеннен Серкені көтеріп алған сәтін көріп отырмыз. Қараңыздар, Асқаттың қандай асқан шеберлікпен ойын өрнегін көрсетіп жатқандығы. Қарсылас команданың шабандоздарын өткізіп жіберіп қайта шабуылға шықты. Қазір бұл шабандоздың есепті еселей түсуіне толық мүмкіндігі бар екендігінде байқауға болады. Тек командалық әріптестері осындай жағдайда көмекке келсе тамаша. Тамаша салым болды. Қызылорда Көкпар командасының шабандоздары бұл сәтте мықтылық танытты отыр. Асқат Мырза Келдиев. Негізінде тұлпары осы бәсекеде Топай Көк, бірақ қазір мына қаражал атты арғымағымен осы салымды орындады. Қараңыздар, қандай асқан шеберлік. Осы сәтте айта кетуіміз керек, Қызылорда Көкпар командасы осы 2-3 жылдың көлемінде ғана жасақталған, жасақталса да жақсы нәтижелі ойын көрсетіп жүр. Есеп 2-1. Қызылорда Көкпар командасы әзірге алда келе жатыр. Мінекей қазір Сергей Кішченберде жатқан болатын. Бірінші болып бұл жолы Қостанай Көкпар командасының шабандозы жерден дұрыс көтере білді. Қаблан Дайыров жекпе-жек сайысын қас шебері. Қостанай Көкпар командасының атынан көбіне осы жекпе-жек сайысында Қаблан Дайыр өнер көрсетеді. Бірақ Серке ойын алаңы сыртына шығып кетті. Қазір ортада қайта жекпе-жек сайысы ұйымдастырылады. Екі командан үздік шабандоз шығып өзара сынға түседі. Сайыс басталды. Асқат пен қайта Қаблан ортада жекпе-жек сайысында. Асқаттың тұлпарына Қабланның арғымағы қарсылық таныта алмай жатыр. Оны өздеріңіз де анық байқап отырсыздар. Қай жағынан келсе де мінекей бұл жолда Асқат Мырза Келдиев қаражалмен бірінші болып торы тұлпары мен Серкені жерден көтеріп алып кетті. Қандай тамаша сәрекетті орындап жатқан сәтін көріп отырмыз Асқаттың. Тек енді Асқат Мырза Келдиевке шабуылшылар, сонымен қатар қорғаушылары дұрыс көмектесе білетін болса, Асқаттың болашағы зор екендігін анық байқауға болады. Қараңыздар, қандай қарбала сәттен Сергені жұлып алып шығып қарсылық танытуы бұл да мықтылық. Қазір мінекей көріп отырғандарыңыздай, командалық әріптесіне Серкені көтерткізіп жіберді. Нұржан Қамарбеков қазір тамаша. Нұржан Қамарбековтың салымын көрдік. Қарсылас команданың шабандозы қостанайлық шабандозының үстінен асырып тастаудың өзі бұл мықтылық. Нұржан Қамарбеков бұл да белді шабандозының бірі, жаста болса мықтылықтан жүрген Молдағасқатты тұлпары. Қызылорда облысы Жаңақорған ауданында дүние келген ақбоз аты егесіне көп көмегін тигізді. Қараңыздаршы, мына салымның өзі, мына негізі қазандықтың жиегінде қалып кеткен екен.
бірақ командалық әріптесі тура сол сәтте жанынан табылды. Бұл жерде Олжас Оспановтың көмегі көп болғандығын айта кеткеніміз жөн. Қазір Серке қайта шеңберде. Берілген уақыт 1 минут. 1 минуттың ішінде шабандоздар көтеріп алып кетуі тиіс. Шеңбердегі Серкеге талас басталды. Бұл жолы кім көтерер екен? Тағы да Қызылорда Көкпар командасының шабандоздары. Бекболат Жанболатұлы. Бекболат Жанболатұлы әттеген ай мына жерде сәл тақымы бостау болды-ау деймін. Дұрыстап бас алмай қалған екен. Қостанайлық жігіттер бірден жұлып алыпты тақымынан. Қазір Серке жерде жатыр ойын алаңында. Бұл жерде де шабандоздарға берілетін уақыт 1 минут. Егер де көтер алмаған жағдайда ортаға үлкен шеңберге тасталынады. Жекпе-жек сайысында сынға түсетін болады. Жоқ, Қызылорда Көкпар командасының шабандоздары кіші шеңберді осы ойын алаңынан көтер алмай қалды. Қостанайлық шабандоздар мықтылық танытып кеткен екен. Дастан Қалыбектің қазір Серке тақымында. 35 келі тартатын Серкені шабандоздар мүсетіппай жүр. Бұл да мықтылық қой. Дастан Қалыбек қалай қалар екен? Намысты қолдан бермейтін жігіттің бірі болатын бұл Дастан. Енді сол атына сай нақты әрекетті көрсетін болса тамаша болар еді. Бірақ қазір ойынның төрешісі Бақтияр Әзіханов Серкені ортаға алып келгізді. Қайта жекпе-жек сайысы ұйымдастырылып отыр. Асқат Мырзагелдиев пен Мұратхан Темірханұлы. Асқат қайта бірінші болып Серкені жерден көтерді. Негізі Асқатты анық байқасаңыздар, он жағынан әдемілейді екен. Қазір командалық әріптесіне Серкені көтерткізіп жіберді. Кешірім өтінем, қайта өзі Асқат Мырзагелдиев өзіне алған екен. Енді нақты командалық әріптестер осы сәтте Асқатқа көмегін тигізетін болса, жоқ, қостанайлық көкпаршыларының қорғанысы мықтырақ болып кетті. Асқаттың тақымынан Серке жерге түсіп қалды. Жігіттерге намысқа тырысу керек. Намысқа тырысып шабуылды күшейтетін болса, жеңісті қолдан бермеулері әбден мүмкін. Қызылорда Көкпар командасы өздеріңіз есеп айырмасын байқап отырсыздар. Ә дегеннен Ерман Сәулебеков, Асқат Мырзагелдиев, Нұржан Қамарбеков шабуылды күшейтіп қатарынан үш салымға қол жеткізді. Қазір қостанайлық көкпаршылардың тақымында Серке. Өте тартысты бәсеке болып жатыр. Қос бірдей терезестен команда намысты қолдан бермеуге тырысып жатқандығын анық байқауға болады. Қазір Серке Қаблан Дайыровтың тақымында. Қаблан Дайыров қалай қалар екен? Алғашқы таймында аяқталуына санаулы секундтар қалғандығын айта кеткен жөн. Тамаша! Қаблан Дайыров командасына бір ұпай сыйлады. Есеп 3-2. Қаблан Дайыров 1982 жылы туған. Тұлпары Қарагер, Ордабасы ауданы, Бадан ауылының тумасы. Негізінен Қостанай Көкпар командасының құрамасы осы оңтүстік Қазақстан облысында дүниеге келген шабандоздардың жасақталған. Сол себепті қараңыздар, тамаша салымға қол жеткізді. Қадірменді көрермен, осымен алғашқы таймда аяқталды. Байқап көргендеріңіздей, бірінші бөлімнің қорытындысы бойынша Қызылорда Көкпар командасы әзірге алда келе жатыр. Әлі алда 20 минут уақыт бар. Әлі мықтыны анықтауға уақыт жетеді.
қадірменді көрермен, Қазақстан ұлттық арнасы мен Қазспорт телеарнасында көкпардан ересектер арасындағы ел чемпионаты, тәуелсіздік мерекесі құтты болсын демекпіз. Алаш армандаған азаттықтың ақтан атқан күннен бастап еліміздің қарқынды дамып келе жатқандығы қадірменді көрермен сіздермен бізге аян. Еліміз осы қарқыннан таймай дами беретін болса, біздің ұлттық өнерімізде, көкпарымызда, аударыспағымызда барлық өнеріміз жандана беретін болады. Бұған біздің елдегі тыныштықтың, бірліктің көрінісі нақты дәлел бола алады. Сол себепті қадірменді көрермен, мереке құтты болсын. Қазір ортада нағыз көкпардың тартысын көріп отырмыз. Жекпе-жек сайысы, Хамит пен Дастан арасындағы жекпе-жек сайысы. Қызылорда көкпар командасының шабандоздары екінші бөлімде. Екінші бөлімде қазір шабандоздарын алмастырып отыр. Қалай қалар екен, бірақ тұлпарауы алмаспаған Асхат Мырзагелдиевтің астындағы қаражал бұл жолда Хамитқа көмегін тигізіп жатыр. Негізінен лазердің тәрбиесін көргендей бір шабылға шығатын армақ екендігін анық байқауға болады. Байқап қарасаңыздар, жерде жатқан Сергені Дастанын жирен қасқа тұлпарының көтеріп алуына мүмкіндік бермей жатыр. Қалай болар екен? Қазір әлі де болса Сергені Хамит те Дастан да көтер алмаған. Мінекей қазір Хамиттің зор мүмкіндігі пайда болды. Алдыңғы сирағынан тартып алған сияқты толығымен тақымына басты. Қазір шабуылға шығатын болады. Мінекей Хамит өтті ұтымды әдісті қолдана білді осы сәтте. Өтті ұтымды сәтті пайдаланды. Қалай болар екен? Әлде болса Серке Хамиттің тақымында. Сәл командалық әріптестерінің көмегі аздық етіп жатыр. Егер де осы сәтте мықты қорғаушылар жанынан табылатын болса, есепті еселей түсуге мүмкіндіктері болатын еді Насыр елінің жігіттеріне. Бірақ әттеген-ай сәл сондай бір қорғаныстар сәл жетіспей жатқан сияқты. Серке ойналған сыртына шығып кетті. Қазір ортада қайта жекпе-жек сайысы. Ойынның төрешісі қазір Бақтияр Әзіхан өз нұсқауын беретін болады. Мінекей Хамит шықты. Қаблан Дайыров Қостанай көкпар командасы шабандозын алмастырды. Дастан орнына Қаблан Дайыровтың шыққандығын көріп отырмыз. Қазір мінекей Хамит бірінші болып Серкені қазір көтеріп алды. Негізінен мынау Қызылорда көкпар командасының шабандоздарын қай қайсын алып қарасаңыз да, мына жекпе-жек сайысына жақсы дайындалып келген Асхат Мырзагелдиевтің өзін көрдік. Бірден Серкені көтере салысымен шабуылға шығады. Бірден ілгіш Асланбек Сайдулла, мына оңтүстік Қазақстан облысында дүниеге келген сол азаматтың шеберлігін осы азаматтардың бойынан да анық байқауға болатындығын көріп отырмыз. Қазір мінекей жата тартысты көріп отырмыз. Осы сәтте осындай әрекеттерді ең мықты қолында күші көп шабандоз ғана жұлып алады. Қызылорда көкпар командасының шабандозы Хамиттің жұлып алған сәтін көрдік, бірақ Серке ойын алаңының сыртына шығып кетті. Қазір қайта ортада жекпе-жек сайысы. Хамит пен Қабланның арасындағы бәсеке. Қазір мені көріп отырғандарыңыздай, Хамит қарсылас шабандоздың өтіп кетуін анық күтіп отырды. Өзі бірден Серкені жерден көтеріп алды. Серкенің толығымен тақымына басып алған Қызылорда көкпар командасының шабандоздарын сәл қорғаушыларының көмегі аздық етіп атқандығын анық байқауға болады.
Аят деген ай, мына жерде қандай Хамиттің мол мүмкіндігі болды Сергені лақтыруына. Тағы да тартыстың қыза түскен сәтін көріп отырмыз. Жоқ, бұл да нәтижелі тартысқа ұласпады. Қызылорда көкпар командасының шабандоздары қанша ұмтылыс жасағанымен уақыт өте шықты. Қазір Асқат мінекей бұл жолда өзінің мықтылығын танытып отыр. Жаппай көкпардың қас шебері атанып жүрген Асқат бұл жолда командалық көкпарды жақсы меңгергендігін көрсетті. Байқап көргендеріңіздей, жаңағы жекпе-жек сайысында бірден жұлып алды, жұла тартты. Тұлпарында дайындығы жаман емес, енді тек қана осы Асқатқа қазір командалық әріптестері дұрыс көмегін көрсете алса, есепті еселеуге мүмкіндік бар. Асқат Мырзагелдиев, Қызылорда облысы Жаңақорған ауданында дүниеге келген. Қазір командалық әріптесі көмекке келгендігін анық байқап отырмыз. Ерболат Шаханбаев тұлпарын тізгіннен тартып алдыға шығуына мүмкіндік жасағандай болды, бірақ ол нәтижелі болмады. Қазір қайта жекпе-жек сайыс ұйымдастырылады. Асқат пен Дастан арасындағы бәсеке. Қазір көріп отырсыздар, Асқаттың тұлпары көлденінен тұрып алады. Но қарсылас команданың арғымағы жақындаған сайын мүмкіндік бермей жатыр. Бұл да дайындықтың бір белгісі. Дұрыс дайындалып келгендігін көрсетті. Мінекей Асқатқа негізінен жекпе-жек сайысында кіші үлкен шеңберден Серкені көтеру қиынға түсіп жатқан жоқ. Бірден көтеру болады. Бұл да азаматтық. Асқат Мырзагелдиев әлі де болса Серкені тақымына басып алған, ешкімге берер емес. Он тақымы тастай екендігін көрсетті. Жоқ, командалық әріптестерін сәл көмек аздық етті. Тағы да бұл жолы есептесілуге толық мүмкіндік болды, дер кезінде жанынан талмады. Қаз қайта ортада жекпе-жек сайысы ұйымдастырылады. Қорғаушылар бір-бірден бөліп алып кеп, шабандоздарды алдыға шығуына мүмкіндік жасайтын болса, Асқаттың қатарынан бір 5 салымды салып жіберуіне мүмкіндік болды. Мінекей қараңыз, қандай тәжірибелі ойыншы, кіші шеңберде, үлкен шеңберде жатқан, кешірім өтінем, Серкені бірден көтеріп алады. Бұл кез келген шабандоздың қолынан келе бермейтін шаруа. Әсіресе мынандай жекпе-жек сайысында нағыз қарбала сәттіне арасынан майдан қыл суырғандай суырып алып шығу осы Асқаттың бойынан табылады. Қазандыққа мінекей жақындаған сәтін көріп отырмыз, бірақ алдын қақпайлап тұрып қалған Дастан Қалыбек қостанайлық шабандоз. Қазір қайта қостанайлықтар қорғанысты күшейтті. Қазандықтың түбінде қарбала сәт. Асқат Мырзагелдиев әлде осы Серкені ешкімге бермеген. Нақты шабуылға кіріскен. Жоқ, тағы да Серке ойын алаңы сыртына шығып кетті. Екінші тайм басталғалы бері тек бәсеке жекпе-жек сайысымен ғана өрбіп жатқандығын айта кеткенім үшін, мынау шабандоздар бір-біріне, қостанайлықтар тек қорғаныс пен қорғанышты күшейтіп жатыр. Бұл жолы Нұрлан Жүсіп шықты жекпе-жек сайысына Қызылорда көкпар командасының атынан. Ол да бірден жерден іліп көтеріп алып кетті. Бірақ сергесімен қоса тағы ойын алаңы сыртына шығып кетті. Тағы тұлпарын басын тартып тоқтата алмай қалған сияқты. Жекпе-жек сайысы қайта.
Қаблан Дайыр бұл жолы бірінші болып серкені көтеріп кетті. Қаблан Дайыр қалай қылар екен? Негізінде Рыскелді Байтасовқа осындай сәттерде серкені көтеріп жіберетін болса, Қостанай Көкпар командасының есепті теңестіруге әлде болса мүмкіндігі бар екендігін айта кеткеніміз жөн. Мінекей қазір командалық әріптесі жақындады. Қызылордалықтар да намысты қолдан берер емес, қорғанысты күшейткен. Қаблан Дайыров. Қазір серкені тақымына басып алып шауып жүрген Шабандос. Ордабасы ауданы Бадан ауылында дүниеге келген. Оңтүстік Қазақстан облысының тумасы. Серке ойын алаңының сыртына шығып кетті. Қызылорда Көкпар командасы қорғанысты күшейтті. Тағы да. Ортада жекпе-жек сайысы. Негізінен Қостанай Көкпар командасының шабандоздарының негізгі құрамы. Оңтүстікте туып өскен шабандоздармен жасақталған. Оның ішінде мына Ақберді Бекболатов Түркістан қаласында дүниеге келген, Дастан Қалыбеков мына Ордабасы ауданының тумасы. Сол сияқты Мұратхан Темірханұлы да осы Ордабасы ауданында дүниеге келген. Отырар ауданында дүниеге келген шабандоздар осы облыстың намысын қорғап жүр. Қазір мінекей Қостанай Көкпар командасының шабандозы Серген тақымына басып алған. Ортадағы қайта жекпе-жек сайысы. Асқат пен Дастанның арасындағы бәсеке. Тағы да Асқат бірінші болып серкені емін еркін еш қиналмастан тақымына басып алды. Асқатқа қандай қарсылық танытар екен? Қазір командалық әріптесі Асқат Нұржан Қамарбекке серкені көтерткізіп жіберген екен. Жоқ, тағы да серкесімен осы ойын алаңы сыртына шығып кетті. Ортада қайта жекпе-жек сайысы ұйымдастырылады. Асқат шықты бұл жолда Қызылорда Көкпар командасынан, сонымен қатар Қаблан Дайыр Қостанай Көкпар командасының намысын қорғап жатыр. Асқаттың тұлпары Қаражал арғымағы бұл бәсекеде, бұл кездесуде жарады. Қандай бір жекпе-жек сайысы болмасын, бірінші болып серкені көтеріп жатты. Егесіне сондай әрекет жасауына көп көмегін тигізді. Мынау соңғы осы Қабланның мына жекпе-жек сайысында ғана бір сәл бір ептілік танытқаны болмаса, бастапқы бәсекелерде бәсекенің басында Асқат мүмкіндік бермеді серкені жерден көтеріп алуына. Қазір мінекей нағыз тартыстың қыза түскен сәтін көріп отырмыз. Қазір серке Қызылорда Көкпар командасының шабандозында Нұрлан Жүсіпов. Нұрлан Жүсіпов қалай қылар екен? Нұрлан Жүсіповтің де астындағы арғымағы дайындығы жаман емес, жілік мұңайы толған. Мына Көкпарға әбден лайықталған арғымақ екендігін көруге болады. Бірақ мінекей Рыскелді Байтасов, Қостанай Көкпар командасының шабандозы, серкені жұлып алған сәтін көрдік. Тамаша! Қандай тамаша салым! Рыскелді Байтасов есепті теңестірді. Қостанай мен Көкпар, Қостанай және Қызылорда Көкпар командасының арасындағы бәсекеде Рыскелді Байтасов есепті теңестірді.
қараңыздаршы, атынан ауып түссе де салымға қол жеткізді. Бұл да мықтылық. Үзеңгіден аяғыда суырылып түскен екен. Серке қайта кіші шеңберге тасталынды. Есеп 3-3. Қазір енді командаларға намысқа тырысу керек. Бір ғана ұпай. Қайбір команда бірінші ұпайға қол жеткізетін болса, осы сайыстың қорытындысы бойынша жеңіске жететін болады. Қалай болар екен? Кездесудің аяқталуына да санаулы секундтар қалды. Ортада қазір қайта жекпе-жек сайысы ұйымдастырылып жатыр. Асқат пен Қабылан қайта мықтылықтарын көрсетеді. Қандай тамаша дайындалған мынау қаражал аттарғымақ. Қай жағынан келіп соқса да еш қиналмастан егесін теркені көтеріп алуына мүмкіндік жасайды. Осы бәстеке басталысымен сол әрекеттерді анық байқап жатырмыз. Серке ойын алан сыртына шық кетті. Қазір қайта орта жекпе-жек сайыс ұйымдастырылады. Асқат пен Қабылан қайта бәсекеде мықтылықтарын байқатып жатыр. Қай шабандос бірінші болып серкені көтерер екен. Қостанай Көкпар командасының шабандозы мінекей қазір зор мүмкіндік пайда болды. Қостанай Көкпар командасының шабандозы тамаша. Серкені еш қиналмастан тақымына басып алған болатын. Асқаттың жұла тартып қарсылас команданың шабандозынан жұлып алуға әрекет еткен сәтінде көрдік. Мінекей тамаша. Қостанай Көкпар командасының шабандоздары келесі ұпайға қол жеткізді. Қабылан Дайыров 1982 жылы туған, тұлпары Қарагер, Ордабасы ауданы Бадан ауылында дүниеге келген. Мықтылық танытты. Қараңыздар, мына жерде сәл Қызылорда Көкпар командасының шабандоздары қорғанысты күшейте алмай қалды. Сәл күштері жетпей қалған екен. Қадірменді көрермен, бүгінгі бәсеке Қостанай Көкпар командасының жеңісімен аяқталып отыр. Есеп 3-4. Осы бәсекенің қорытындысы бойынша Қостанай Көкпар командасына жеңіс сыйлаған Рыскелді Байтасов, Қабылан Дайыров екендігін айта кеткенім жөн. 2 ұпай, 2 салымға қол жеткізді. Сол секілді Рыскелді Байтасов та бұл бәсекенің қорытындысы бойынша 2 ұпай иеленді. Ал Қызылорда Көкпар командасында Ерман Сәулебеков, Асқат Мырзагелдиев, Нұржан Қамарбеков ерекше ойнерінен көрсетті. Әсіресе мына Асқат Мырзагелдиевтің іс-әрекеті, шабуылы талайдың таңдайын қақтырды. Қадірменді көрермен, мен сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.